Ал батыстан жайықтың жағасын жайлаған екі бірдей облыстың халқы суын ішіп отырған өзеннің тазалығы сын көтермей тұр. Табиғи айдын судың жылдан жылға ластанып бара жатқандығына бірнеше себеп бар. Соның бірі тұрғындардың жауапсыздығынан пайда болған. Демалысқа келетін жұрт тұрмысы қалдықтарды жағалауда қалдырып кетуге дағдыланған. Ал шашылған қоқыс ел өзегін жалғаған жайық өзенін бұлғап жатыр. Бүкіл өңірді ауыз сумен қамтып отырған Жалғыз өзенінің екі жағалауы қоқыстан аяқ алып жүргісіз күйге түскен. Осыны көре тұра үндемен қалуды өздеріне ар санаған балық қорғаушылар бар міндетті жергілікті әкімдікке сұра салмай өздері де білек сыбана кірісті. Өйткені жағалаудағы қалдықтар өзен суын ғана емес, ондағы жәндіктердің жойылып кетуіне де әсерін тигізуде. Жайық өзенінде заңсыз құрылған қарабалық құрмауларын сүзу жұмыстары жүргізілуде және де осы жайық Каспий өзенінің жағалауындағы қоқыстарды тазалау жұмыстары жүргізілуде. Себебі көктем уақытында жайық Каспий өзенінің тасуына байланысты жағадағы қоқыстардың бәрі осы жайық өзеніне кетіп ластауда. Адамдардың біле тұра жасайтын қаскөйлігінен зардап шегіп отырған елді мекендердің бірі облыс орталығына ең жақын орналасқан Алмалы ауылы. Өзге жұрт келіп демалады. Ақыр аяғында олардың қоқысын тазалауға мәжбүр болатын біз дейді ауыл халқы. Лас нәрселердің барлығы тек біздің ауылдың тұрғындарының істеген нәрсесі деп ойламаймын. Себебі жан жақтан аудан көлемінде мына Атырау бізге жақын, сол келіп демалушылар көп өте жағада. Жаңағы балық аулайды деген сияқты, демалады, пикник дейді, саяхатқа шығады, сол орындарын жинамай кетеді көпшілігі. Жігер, мәдениеттілік, тазалық жетіспей отыр ғой енді былай қарағанда енді. Бүгінде ауыл тұрғындары тайлы таяғы қалмай сенбілікке шыққан. Ал демалушылардың жауапсыздығынан мезі болған ауыл әкімі енді жағалауға күзет қоюдан басқа амал қалмады дейді. Кезекшіліктер ұйымдастыруға немесе учаскелік полициямен бірігіп рейдтер ұйымдастыру жұмыстары іс-шарамызға қосылып тұр. Сол жұмыстарды алға қарай атқаратын боламыз. Барлығымыз да демалуға құқылымыз, бірақ та демалғаннан кейін өзіміздің артымызды тазалап жинақтап кетсек. Қазір аймақта бір айға межеленген таза жағалау акциясы өткізіліп жатыр. Ол мамырдың орта шенінде аяқталады. Одан соң жазғы маусым басталып, жағалауға демалысқа келушілер берекетсіздігін қайта жалғастырады. Сондықтан әрбір адамның қоршаған ортасына деген көзқарасы өзгермейінше тазалық мәселесі осылай қала береді дейді саналы көпшілік. Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов, Атырау облысынан.